И барлығыңа сәлем, мен. Мен бүгін көріп тұрғандарыңдай сататын магазин жасадық. И сатпайсың, похуй, магазин похуй деп боқтап қойдым. Бәрі адамдар осылай нормально деуге болады. И бұл жерге сандық қойып қою керек. Бір гүл алсаң, ақшасын сатып кетесің. Гүлді қалай аласың? Мына каталогымен алып кетесің. Не деп тұрғанын ұмытып қалыппын. Нормально осындай жасадым. И бізде үш нәрсе болды. Сенің лайктан басыңдар. И біз осындай нәрсе жасадық. Осылай жіберсең, ең күшті гүлдер осы үшеуі болып тұр ма, білмеймін. Ең сирек кездесетіндер қатарында мыналар. И сондай біз видеоны аяқтаймыз, достар. Бізге көп видео түсіру керек. Мен ана жерді салуым керек.